Сәлем, YouTube, бұл инфо кезет арнасы. Донат жасалмай тұр, не істеуге болады? Сол жөнінде айтатын боламын. Жалпы біз Play Market-те донат жасағымыз келеді ойындарға, әсіресе PUBG Mobile-ға, тағы басқа ойындарға. Сол жасағанда донат жасалмай тұрады. Оны білу үшін, яғни Play Market-ке кіреміз, кіргеннен кейін мына жерде способ оплаты деген болады. Яғни менде Beeline тұр, недоступен деп тұр да, соны енді қалай қосады? Қосу үшін, яғни Beeline-ды біз көрсетуіміз керек. Ол үшін настройкаға кіреміз, подключениені басамыз. Басқаннан кейін әже диспетчер сим карта деген таңдаймыз. Яғни менде екінші сим карта тұр, барлығын бірінші сим карта етемін, яғни Beeline. Мынаны басам, яғни біреу маған телефон соғатын болса, осы Beeline-мен қабылдайтын боламын. Мұны уақытша қойып қойуға болады, яғни донат жасаған үшін осылай қоя саламыз. Так, кішкене күте тұрамыз. Міне, енді барлығы Beeline болып көрсетілгеннен кейін шығып кетеміз. Міндетті түрде терезен бәрін жауып тастаймыз. Терезе деп сол жауып тастағаннан кейін, яғни Play Market-ке қайтадан кіреміз. Кішкене күте тұрамыз. Ана жоғарыда сеть дұрыс көрсетпей тұр. Міне, шықты. Енді способ оплаты дегенге барамыз. Сол кезде біздің Beeline-іміз қосылып тұрады. Міне, енді донатты оп-оңай жасау керек болады.